Кеш жарық эфирде Парасат Майданы студияда жұмыс істейтін мен Дархан Әбдіктөленұлы. Ал менің бүгінгі студиядағы қонақтарым тарихшы Қанат Өскенбай және философ Хайдар Әлфи. Қош келдіңіздер. 1258 жылы 10 ақпан күні Хулагу, Моңғолдың ханы, қолбасшысы Шыңғыс ханның немересі ғой, Бағдатты алады. Бұл үлкен жорық аясында болады. Бұл жорықтың тарихта қалған негізгі үш басты маңызы. Біріншіден Моңғол әскері исмаилиттерді ассасиндар талқандайды. Атақты жаңағы жалдамалы адам өлтіретін адамдарды тәрбиелеген орден. Екіншіден Бағдатты алып, Бағдаттың кітапханасын өртейді. Сосын үшіншіден мәмлүктер, бейбарыс бастаған қыпшақ мәмлүктер кетпуға бастаған Моңғол әскерінің тасалқан шығарып қиратады. Осы жорық барысында болған оқиғалар. Талқылайтынымыз осы, бірақ алдымен дәстүр бойынша қысқаша бейнематериал тамашалап алайық. 1258 жылы 10 ақпанда татар-моңғол әскерлері мұсылман мәдениетінің орталық саналатын Бағдатты басып алды. Бағдат сол кезеңде халық саны 800 мыңға жететін әлемдегі ең ірі қалалардың бірі еді. Константинополь мен Византияны алмағанда еуропалық астаналардың көбісі Бағдатқа татымады. Хулагу бастапқыда қаланы қиратқысы келмеді, бірақ соңғы Аббасид халифасы Әл-Мустасим көшпенділерге бағынбады. Оның кеңесшілері Бағдат сияқты үлкен қаланы алу мүмкін емес деп санады. Мойынсұнушылық болмағаннан кейін моңғолдар қаланың тасталғанын шығарды. Әскердің түсінігінде құндылық жоқ нәрсенің бәрі өртеліп, тегірге лақтырылды, ал халқы құлдыққа алынып өлтірілді. Бағдаттың қирауымен ислам әлемінің зияткерлік орталығы жойылды, ал іс жүзінде жалпы өркениет күйреді деуге болады. Өйткені ислам мәдениеті ол кезеңде еуропалық мәдениет пен ғылымнан әлдеқайда алда еді. Әңгімені тарихтан бастайық. Неліктен бұл жорық бүкіл сол кездегі еуропалық және ирандық дерек көздерінде сары крес жорығы деп аталады? Жалпы бұл жерде өркениеттер қақтығысының сол кездегі бір нұсқасы жүрген анық. Мысалы, крес жорығы бұл христиандардың Иерусалимді тартып алу жорығы. Енді соны желеу еткен әрине. Ал бұл жердегі жаңа Хулагудың Бағдатты шабуыда мына жағдағы түрк әлемінің немесе тіпті сол Хулагудың әскерінің ішінде армияндар болды, грузиндер болды. Мәселе сонда. Франк рыцарлар. Олардың бәрі де крестшілер. Иә, франктар, армияндар, грузиндар. Демек христиан әлемінің өкілдері осы жорықта Хулагуды қолдайды. Хулагудың жағына шығады. Кейбір тарихшылардың айтуынша Хулагудың өзі христиан болмаған, бірақ Хулагудың әйелі, бәйбішесі Нестариан христиан болғаны бұл анық нәрсе. Және Бағдатты қоршаған кезде, ал ол кезде Бағдаттың жарты тұрғыны христиан, қазіргідей бәрі мұсылман емес, талап қояды Хулагудың әйелі христиандарды қырмау жөнінде. Және әрі халифтің сарайы Бағдат алынғаннан кейін сол жергілікті христиан нестариандардың патриархына сыйға беріледі. Демек, осыдан болып отыр. Біраз діни сипат бар. Бірақ енді бұл жорықтың мәнін енді дінмен түсіндірудің тағы келмейтін жері, Шыңғысхан мемлекеті бұл плюралистік бағыттағы империя болды. Жаңағы Беркенің исламға өтуі, Хулагудың буддизмді негіз етуі алғашында нестарианизмге біраз берілсе де. Немесе басқа бағыттарға, өз барған жерінің мәдениетіне. Олар исламға өткен жоқ, кейін Хулагудың әулеті буддизм болды. Иә, түгел нестариан болды. Осы жорыққа қатысқан басты қолбасшысы кетпуға нестариан болды, ашық нестариан болды. Және бұл жерде жаңағы Шыңғыс ханның әулетінде бір керемет діни төзімділік болды деп айта алмаймын. Өйткені қақа, есіңізде бар ғой, жалпы мөңкені таққа отырғызған Берке 1251 жылғы құрылтай кезінде қолдау көрсетіп. Бату. Батудың інісі Беркені жібереді ғой. Сол кезде Берке, бұл тарихта бар нәрсе, кикілжің неден басталады? Бұдан кейін Хулагу мен Беркенің арасында соғыс болады. Осы жорықтан кейін. Оның себебіне Берке сол кезде мұсылман дінін қабылдаған алғашқы Шыңғыс әулетінің өкілі мұсылман елдерін шабуға тыйым салады Хулагуға. Және кейін осы жорықтан кейін айып тағады оған, сен өзіңнің берген уәдеңді орындамадың деген.
осы жалпы дәл осы жорықтың аясында бүкіл Шыңғыс әулетінің бір-бірімен дүрдараздығы басталады. Оған дейін де бар да жасырып келген, бірақ ашық соғыс өйткен дәл осы жорықтан кейін Хулагу Беркемен соғысады. Иә, Берке Мөңкеге хат жазады ғой, мысалы, Хулагудың қылмыстары туралы, соны жазалау туралы, тым шектен шығып қалған. Иә, ал Құбылай дәл осы кезде буддист дінін қабылдап, Мөңкенің өлуі және Хулагудың елге қайтуы басына неге байланысты? Құбылай төңкеріс жасайды Моңғол империясының аясында. Және өзін ұлы ханмын деп жариялайды. Пекинде тартады. Ұлы хан Мөңкенің немесе Хулагудың баласы болу керек болатын. Оның ұлы хан атануға мына жол жағынан өздерінің ішкі тәртібі жағынан Құбылайдың хақы жоқ та. Демек, билікті Құбылай узурпация жасайды. Содан кейін Құбылай әулетінің ұзақ жыл Моңғол мемлекетін ханауы және жаңағы бүгінгі қалпына жеткізуі басталады. Хулагу қытайланады. Енді ол жалпы көшпелік империялық тарихта жаңағы әрқайсы сондай процестен өтті. Мысалы, Қытайды жаулап алғаннан кейін мысал болсын. Әр көшпелі мысалы халық, көшпелі әскер, сол және отырықшы өркениетті жаулап алғаннан кейін біраз уақыттан кейін сол өркениеттің жаңағы ықпалына көшеді. Мысалы, Иранда болсын, Қытайда болсын, ол жаңағы сондай факторға әрине ықпал етеді. Ал енді біздің жаңағы соғысымыз туралы айтатын болсақ, әрине Алтын Орда мысалы жошы ұлыс дейміз, иә, Хулагу мемлекеті дейміз, олардың екі ортасындағы болған соғыстарын, оларда қандай идеологиялық қарама-қайшылық болса да, діни қарама-қайшылық болса да, бірақ негізі экономикалық мәселелер. Әр соғыстың сол кездегі, әр соғыстың негізінде экономикалық мәселелерді біз ескеру керекпіз. Мысалы, өйткені Моңғол мемлекеті әу баста Шыңғыс хан құрғанда бұл жалпы соғыс экономикасы болып қалыптасты. Бұлар табысты тек қана соғыстан тапты. Бұлар егін салған жоқ, басқа ештеңе істеген жоқ. Сондықтан бұлар мысалы ол жерде қалалар бар. Бұлар қалаларды тонау арқылы. Мысалы, Бағдатты алған кезде Бағдатты тонайды, христиандарды шығарып жібереді. Бағдатты тонайды. Сосын Бағдатта жаңағы сол кезде Александрия кітапханасынан кейінгі ең ірі кітапхана болып есептелген жаңағы Бағдат кітапханасы өртейді. Осы жерде Бағдат кітапханасының өртелуіне қатысты қазір басқаша тарихи деректер көбейіп жатыр. Қандай? Мысалы, Моңғолдардан кейінгі Иран деген кітап жазған. Осы кітапта айтылады, жаңағы сол кезде әйгілі Әл-Дин Туси деген әйгілі астроном, энциклопедика ғалым болған парсыларда. Сол Назари Исмаилда қолға түскен, Хулагудың әскеріне жағынан қолға түскен. Хулагу бірден Бағдат шапқан ғой, алдымен Назари Исмаилға шабуыл жасап, Ауғанстанның аймағынан өтіп, алдымен жаңағы ассасиндардың орденін талқандай. Туси қолға түседі. Бұл атақты ғалым, астроном, парсылардың орта ғасырдағы өте мол еңбек жазған ғалымы, тіпті оның еңбектері мынау кейінгі коперниктік жүйеге негіз салған деп есептелінеді. Сол Тусиді қолға алады, Тусиді құрметпен қабылдайды, сонымен Туси сол жерде мәдениет саласына, ғылым саласына жауапты адам ретінде алып жүріледі. Жаңа Бағдатта да бірге болады. Кейінде ол кісі маңызды рөл ойнайды. Жоқ, алып жүрілуі мүмкін. Бірақ енді Бағдат кітапханасының өртелгені ол анық, айдан анық нәрсе. Бермеген деп есептейді. Кітапта бұл жерде тағы екінші бір кісі бар. Жувани деген тарихшы. Осы Жуваниге рұқсат, ол да жаңа Тусидің адамы, және ол да үлкен тарихшы, көп еңбектер жазған, әлемдік күштер тарихы деген кітап жазған сол заманда, парсылардың мықты ғалымы. Сол, ол жаңа қандай кітапты лақтыру керек, қандай кітапты қалдыру керек, осыған өзіне ұнаған кітаптарын іріктеттіріп, қалған кітаптарды, былай жек көретін кітаптарды тастатқызды деген деректер бар. Кітапхана өртелді ғой енді, әрине енді соғыс болған соң өртелді, бірақ бұл жерде Бағдатта сол кезде 4 кітапхана болған екен. Біреуін оған дейін 10-шы ғасырда селчүктер күйреткен, қалған үшеуі жалғасы сақталған, ал кейін бұл осы Бағдатты шабу барысында қатты күйреген. Бүкіл тарихшылардың ортақ пікірі, Хулагудың дәл осы жорығы ислам ренессансының аяғын бастады дейді. Ислам ренессансы мынау кезінде Әл-Фарабилардан басталған, ислам әлеміндегі ғылымның дамуы дәл осы жорықтан кейін жойылды дейді.
Келісесіз бе? Осыған келісу болмайды. Енді әр мен сіздерге ресми тарихи пікірлерді айтып отырмын. Өз пікірімде емес. Ондай пікір әрине бар. Мысалы, әр мысалы Шыңғыс хан әскерінің, жалпы Моңғол империясының Шыңғыс ханнан кейін де жасаған жорықтарының көбі, осы Хулагу жорығы болсын, Батыйдың жаңағы Еуропаға жасаған жорығы болсын, әрине ол көп нәрсеге зиян келтірді. Мысалы, орта және таяу шығысқа да әрине өзінің жаңа сондай зиян әкелді. Кітапханалар қиралды, қалалар, қаншама халық жаңа зардап шекті. Бірақ дегенмен, егер де біз жаңа сіздің пікіріңізбен, жаңа басқа адамдардың пікірімен келісетін болсақ, онда Хулагудан кейін ислам мәдениеті, өркениеті болмау керек. Солай ғой, егер де. Онда біз дәл осы жорықтың үшінші аспектіне келеміз. Өйткені бүкіл тарихшылар сол кездегі орта ғасырлық, Еуропалық та, Ирандық та үшінші мәселені мойындайды. Сол кезде ислам әлемін құрып кетуден алып қалған мәмлүктер дейді. Өйткені Бағдатты алғаннан кейін бір жылдан кейін Құтыздың әскері ол кезде бейбарыс қолбасшы, бірақ алғашқы бейбарыстың көзге түсіп халықаралық аренаға шығуы дәл сол кезде Кетпұғаның әскерімен соғысады Палестина аймағында. Және сол жерде Кетпұғаның әскерін талқандайды, Кетпұғаның өзін өлтіреді. Бейбарыстың әскері талқандайды. Иә? Оны бүкіл сол кездегі араб тарихшылары, парсы тарихшылары, Европаның тарихшылары жазған кезде оны былай түсіндіреді, айтады. Мәмлік қыпшақтардың бойында ерекше ыза болды. Өйткені 23-ші жылы 1200 Қалқа өзенінің маңында талқандалғаннан кейін қыпшақтарды моңғолдар қудалап жүріп құлдыққа сатты. Сөйтіп барып құлдыққа сатылған қыпшақтардан Мысырда әскери элита қалыптасты. Және Мысырдың мәмліктері бұны жай шайқас емес, бұл кек қайтару. Өздерінің дешті қыпшақ елінен арылғаны үшін айырылғаны үшін. Басында айтқан жаңағы әдемі тарихнамалық миф қой. Бұл тарихнамалық миф емес. Бұл сол кездегі адамдардың комментарийлары. Моңғолға дейін мысалы, мәмлюк Мысырдағы мемлекет әскері. Еуропа тарихшылары да айтады, Иран тарихшылары да айтады. Ислам әлемі сол кезде құрып кетудің алдында тұрған кезде мәмліктер ислам әлемін сақтап қалды дейді. Рас па сол кезде ислам әлемінің жойылып кете жаздағаны, қауіпі төніп тұрғаны және осы жеңістің арқасында ислам әлемінің қалай дегенде де өміршең болып аман қалғаны? Бұл жерде ислам әлемі дегенде бұл жерде Аббасид патшалығы ғой, бұл жерде ең Аббасидтер құлады. Ол кезде енді жалғыз соңғы тірегі Мысыр болып қалды. Иә, оған дейінде ол онсыз құлап болған. Шамамен мысалы мында Андалусия өз бөлек кетеді, мына жақта жаңа күштер шығады, Дели сұлтаны жағынан күшейеді. Яғни бұл жерде Бағдаттың айналасынан басқа оның үлкен бір рөлі болмайды. Ал мына жақта Мекке Медине жағы өз алдына бір тыныш әлем ретінде, діни әлем ретінде өмір сүре береді. Әрине Шыңғыс ханның әскері ол жаққа қарай өтпейді, құмнан өтпейді. Сөйтіп бұл жерде Бағдат бұл ана Аббасидтердің соңғы тұяғы ретінде, мұсылман әлемінің соңғы бір қазығы ретінде құлағалы тұрған немесе бір нәрсе ғана болған. Аббасидтер Бағдатта қалды, олар құлады. Мынау Хулагудың жорығынан кейін Аббасидтердің әулеті өшеді тарихтан. Бірақ оған дейін ол құлап тұрған нәрсе. Мысыр құлаған жоқ. Мәмлүктердің арқасында бүкіл тарихшылар айтады, соның арқасында ислам әлемі жойылу қаупінен құтылды дейді. Тарихшылардың айтатыны рас қой сол. Кейін мысалы Әмір Темір кімді жеңді ғой, Баязид. Сол кезде Еуропаның тарихшылары айтатын, Әмір Темір Еуропаны Баязидтің жаулап алуынан құтқарды деп. Ол да рас. Құтқарушы деп сондай. Бағдат екі рет шапты ғой мысалы. Өйткені ол кезде Баязидқа қарсы тұратын Еуропада күш жоқ. Мысалы, иә, ол Хулагу мысалы Шығысқа, батысқа, шығысқа қарай жорық жасады. Одан кейін мысалы оның туыстары, моңғол әскері Бату басқарған. Олар батысқа қарай жорық жасады. Мысалы тура сондай жаңағы қалай Хулагу Бағдатта мешіттерді өртеді, адамдарды өлтірді, мұсылман жаңағы адамдарды. Тура солай Бату әскері Еуропаға шабуыл жасап, жаңағы шығыс Еуропа елдерін, орыс князьдіктерінің қазіргі жаңағы орыс князьдіктері өзінің қолының астында ғой. Иә, Бату сол жорықтың негізінде өзіне бәрін жаулап алды. Бату одан кейін жаңағы Венгрияға шабады, Польшаға шабады, шығыс Еуропаға. Сол кезде де мысалы тура сондай әрекет жасады ғой моңғолдың әскері. Ол жерде мысалы Хулагудың жаңағы іс әрекеті мұсылманға қарсы, мұсылман өркениетіне қарсы деп қарауға
болмайды. Негізі ол бір жақты пікір болады. Бұл жаңағы Хулагу болсын, Бату болсын, жалпы Шыңғыс хан империясының мақсаты. Ол қандай да бір дінге қарсы болғандықтан емес, ол жалпы Моңғол мемлекеті соғыс экономикасы болғандықтан. Ол қосымша салдары. Әрине, ол дұрыс емес. Әрине, ол зиян. Олар мұсылман болмаса да шабат нет олар. Зиян келтірді. Әрине, ислам дініне, ислам өркениетіне, ислам жаңа ғылымына. Бірақ дәл осы соғыстың нәтижесінде Шыңғыс ханның өзінің әулеті үшке жарылады. Өйткені бір жағы Құбылай жағы буддизм дініне кетеді. Дін қабылдау процесі осы кезде болып жатқан кезі ғой, иә? Өздерінің аясында біраз уақытқа дейін жаңағы тәңіршілдік сақталды, бірақ олар да кейін буддист болып кетеді, иә? Ал енді мынау шығыс жағында екіге бөлінеді. Батыйдың ұрпағы негізінен православиялықтарды қолдайды, өздері қабылдамаса да православ дінін, бірақ православияға ерекше жағдай жасайды, сол кезде салықтан босатады. Ал Беркенің әулеті мұсылман дінінде кетеді барлығы. Иә. Олай болса тағы да бір қысқаша бейнематериал тамашалайық, сосын әңгімемізді жалғастырайық. Қазақ қашанда билеушілер мен батырларын құрмет тұтқан халық. Әлем билеген Шығыс ханның ұлы Жошы ханға да тағзым ерекше. Ұлытауда Алтын Орданың негізін қалаушыға арнайы кешен тұрғызылып, оған қатысты бірнеше зерттеу жұмыстары жарық көрген болатын. Соңғы жылдары мәжілісте де осы мәселе көтерілді. Жошы хан мавзолейінің өзінде қалпына келтіру жұмыстары жүргізіліп, Қарағанды облысында орналасқан Жошы хан кесенесінің жанында зәулім ескерткіш салынды. Сонымен қатар елордамыздың бір көшесіне Жошы ханның есімін беріп, оған ескерткіш орнату туралы депутаттардан ұсыныс түсті. Осы жорықта Моңғол әскерін талқандаған бейбарыс бар. Біз бейбарысты қазақ деп әкеліп Атырауда ескерткішін қойдық. Иә, ұзақ уақыт фильм түсірдік. Бейбарыс қазақ, бейбарыс біздің ата-бабамыз дедік. Бейбарыстың қолынан өлген кетбұғаға біз ақсақ құлан деген күйді беріп қойдық. Ол кеңес үкіметінің тұсында халық күйі деп берілетін, ешқашан кетбұғаның күйі деп аталған емес. Бірақ енді тарихты қолдан жасау деген нәрсе бар. Кетбұғаны күйші қып қойдық та, ақсақ құланың күйін кетбұғаның күйі деп қойдық. Ақсақ құлан күйінің тарихы бұл Жошының өлімімен байланысты және жалпы идеологиясы бұл озбырлыққа қарсы тұру, халықтың үнін өшіру деген. Өйткені күй туралы аңыздағы басты мәселе күйдің өзі емес, құланды және құланның құлынын атып өлтірген жауыздықты ханның құлағына жеткізген домбыраның көмейіне қорғасын құю, үнін өшіру, халықтың үнін өшіру. Бәрі бір-бірімен қарама қайшы тұлғалар. Иә. Сонда біздің бүгінгі идеологиямыз не? Ал енді жаңағы Бағдаттағы өртенген кітапханада мен ойлаймын, міндетті түрде Әл-Фарабидің кітаптары болды деп. Болды әрине. Әл-Фарабидің кітаптары сол жерде өртеліп кеткен болуы мүмкін, өртеніп кеткен. Біз енді Әл-Фарабиді қазақ деп былтыр оның тойын өткіздік. Сонда біздің рухани қарақшы бағдарымыз кім? Бұл тарихи тұлғалардың мәлім біреулеріне ерекше сәуле түсіріп, ал қарылғандарын қаралап жіберуге болмайды деп есептеймін. Әрқайсының өз тарихи орны, рөлі бар. Мен ешкімді қаралап отқан жоқпын. Керісінше, біз неге біреуді қолдан дәріптейміз, қолдан көсем жасаймыз деп отырмын. Мәселе ол сол жерде. Ондай жасауға болмайды, яғни біреуге тым артық сәуле түсіріп жіберуге болмайды. Мәселе бұл жерде тарихи концепцияда. Қандай тарихи концепцияны біз қабылдаймыз? Қандай тарихи концепцияны біз насихаттаймыз? Мысалы, кеңес үкіметінде бір тарихи концепция болды, яғни ол автохтонды теория дейді. Осында қалыптасқан көне заманнан арғы жаңағы бейғазданды бай мәдениет кезінде қола дәуірінде қалыптасқан халық осы жаңағы 40 ғасыр бойы қалыптасып, сонда қазақ халқына жаңағы жалғасты. Бұл кеңес үкіметінде қалыптасқан концепция. Сырттан халықтар келеді, жаулап алады, сінеді. Осында жаңағы осы халықтың ішіне сініп, осы халықтың мәдениетін, тұрмысын, тілін бәрін қабылдайды. Сол кеңестік концепция бойынша Шыңғыс хан әскері, сол кездегі моңғолдар көп емес, я келді, қыпшақтарды жаулап алды, Хорезм сақтағы мемлекетінің қалаларын бәрін жаулап алды, бірақ олар көп болмағаннан кейін осы жаңағы қыпшақтардың ішінде қыпшақтанып, түркіленіп, осы елдің, осы халықтың мәдениетін қабылдап, 100 жылдан кейін сол сынып кетті де қыпшақ болып шықты.
Ол жаңағы атақты Әл-Умари деген араб ғалымы, сондай жаңағы өзінің бір сөзі бар. Қақа, сіз ғылыми тұрғыда да айтып отырсыз. Мен сізбен ғылыми тұрғыдан толық келісем. Менің айтып отырғаным тарихты саясатқа айналдыру. Ол енді мен қазір мысалы соған жетейін. Иә, оның барлығы түсінікті ғылыми тұрғыдан, бірақ егер бізде ғылым ғылым болса, егер бізде тарих ғылым болса, мен оған да ұласпас едім. Мен сізге былай жауап берейін. Бұл жөнде. Мысалы, мен осының бәрін айтып отырған себебім 91 жылы біз бәріміз білеміз, кеңес үкіметі ыдырады, Қазақстан республикасы өзінің тәуелсіздігін жариялап, тәуелсіз ел болды. Тәуелсіз елге жаңа тарих керек, жаңа идеология керек, жаңа тарихи концепция керек. Бұрынғы концепцияның бәрі дұрыс емес дедік. Кеңес үкіметінің концепциясы дұрыс емес. Жаңағы кітапхананы өртемесек те, бірақ сол кітапхананың кітаптарын бәрін біз керек жоқ дедік. Өртейміз дедік пе, макулатураға тапсырамыз. Бізге керек емес. Бізде жаңа кітапхана болады дедік. Бірақ бізде жаңа кітапхана қалыптасқан жоқ. Бізде жаңа идеология, жаңа концепция жоқ. Неменеге сүйенеміз? Бұрынғы концепцияға сүйендік. Енді барып, мысалы, 20 жыл өтті, 30 жыл өтті. Жаңа біздің жаңа билігіміз айтты, болды енді 30 жыл өтті. Әбден экономикамыз жаңа күшейді. Енді жаңа концепциямызды, жаңа идеологиямызды ойлайық. Тарихымызды бізге қарай бұрайық, не тек дейді. Сол кезде жаңағы неменеге сүйенеді? Біз өзіміз тәрбиелеген, өзіміз жаңағы дайындаған тарихи мектебіміз әлсіз. Тарихи кадрларымыз әлсіз. Неменеге халық сүйенеді? Енді мысалы, халықтың көбі тарихшылардың жазғанын, ғылыми тілмен жазылғанын оқымай, түсінбейді. Сондықтан олар көпшілікке арналған журналист болсын, философ болсын, ренжіменсе, экономист болсын, басқа саланың мамандары, олар жаңағы өз саласында жаңағы өзінің орнын таба алмағаннан кейін тарихқа барады. Сол себепті соңғы 30 жылда бізде тарихпен айналысып жүрген тарихшы ғалымдар емес, жазушылар. Содан ғой. Көпшілікке таныс. Көпшілікке таныс солар. Олай болса, соңғы тұжырым, олай болса халықтың басын қатырмай. Иә? Бейбарысты қазақ демей. Иә, тегі Қыпшақтан шыққан, бірақ бұл Мысырдың сұлтаны деп. Иә, Шыңғыс ханды қазақ деп дәлелдемей. Өйткені оны дәлелдеу мүмкін емес. Өйткені белгілі адамдар осындай нәрселерді айтып атқаннан кейін мынау көпшілік халықтың басы қатады. Ол сол белгілі адасат. Адамдар өзі адасты ғой. Yeah. Мысалы... соны тарихты тарих қалдырып, тарих қылып қалдырып, соған саясатқа араластырмаған жөн емес пе? Осындай бір қызықты жаңағы президенттің сөзі бар. Ұлытау жаңағы маңында, осы Жошыхан мазарының бойында жиналыс болған кезде, құрылтай болған кезде президент Қасым Жомарт Тоқаев айтқан сөзі бар. Тарихпен тарихшылар айналысу керек, саясаткерлер саясатпен айналысу керек. Әр адам өзінің жаңағы саласымен, саласының маманы, қай саланың маманы сонымен айналысу керек. Тарих идеология емес, тарих ғылым болуы керек. Иә. Yeah. Біз тарихшылар көбі айтады. Неге тарихшылар сендер жауап бермейсіңдер? Неге айтпайсыңдар? Неге жазбайсыңдар? Жұрттың бәрі жаңағы Шыңғыс ханды қазақ, бейбарысты қазақ, кетбұққаны қазақ дейді. Қалай ол бәрі бір-бірімен соғысады? Сол кейбіреулер қалжыңдап күледі, ол бүкіл әлемдік қазақтың азаматтық соғысы дейді да, мысалы жаңа Қыпшақ пен Найманның жаңағы текетіресі деп. Енді ол әрине қалжың ғой, дұрыс емес ол. Ол жақта ешқандай қазақ та жоқ, ол кезде қазақ жаңағы халық ретінде қалыптаспаған. Бірақ мысалы, егер тарихшылар жауап берсе, мысалы газет бетінде, осында теледидар арқылы біз жауап берсек, ай бұлар дейді кеңес үкіметінің жаңағы ықпалында жүрген тарихшылар дейді. Иә, жамандай салады. Орысшыл дейді. Орысшыл дейді, орысқұл дейді. Мысалы кезінде... тарих философиясы қалыптаспаған. Иә, мысалы кезінде осы Шыңғыс хан жөнінде, Жошы хан жөнінде екі ғылыми монография жазған біздің қазақтың ғалымымыз марқұм Зардыхан Қинаятұлы деген тарихшы бар. Керемет, керемет жазған. Жақсы ғылыми... өзі Моңғолиядан келген. Монографиялар жазылған. Ол кісі тарихшы, маман. Бірақ енді біздің жазушылар сол кісіні жоққа шығарды ғой. Иә. Солар айтады, сынады ғой. Иә, моңғол құл дейді. Тарихты білмейді дейді. Тағы бір нәрсе дейді. Енді қалай сіз ондай факт жаңағы адамға ондай не тағасыз мысалы? Ең бастысы халық сенеді жалған тарихшыларға. Және ол түсінік көпшіл жай қарапайым халыққа шыңғысхан қазақ деген сөздің абсурд екенін түсіндіріп жеткізу мүмкін емес. Ол енді мифтік сана қалыптасты ғой. Мифтік сана әрине ол оңай. Ғылыми санаға қарағанда мифтік сана қабылдау оңай. Халық оған жақсырақ сенеді. Yeah. Өйткені
ол адамдар былайша қараған кезде халықты лепіртіп, аздап қолтығына су бүркіп отырады. Сенің ата-бабаң керемет болған, демек сен өзің де кереметсің дегендей қылып. Иә? Ал бұл халықты адастырудың бір жолы. Келісесіз ғой? Бұл жерде бір ұлттың немесе халықтың өмір сүруіне негізінен төрт негізгі күш бар. Бірі сенім күші деп аталады. Дін, философия, мәдениеттен қалыптасқан сенім күші. Екіншісі ғылым, нақты түсіну, нақты зерттеу. Бұл енді қазір кейін кездерде қатты күшейді. Бірақ бұрынғы адамдар бұл салаға өте қатты мән бермеу қиын. Ал үшіншісі экономикалық күш. Экономикалық күш бұл енді ақша, қаражат, нан, тауритін. Ал төртіншісі бұл әскери күш. Ал бұл төртеуінің тепе-теңдігі балансы бір ұлтта, бір ұлт өзінің бір қорғаныс жүйесі бар, бір бүтіндік. Бұның ішінде жаңағы сенім күші адамдардың кеудесін кернеп, жаңағы біріктіріп және бір нәрсеге бағыттап тұрса, білім күші оның не істейтінін, қалай істейтініне жол көрсетіп ашып тұрса, ал біздің бұл жерде айтып отқан күштер емес, біз айтып отқанымыз ақиқат қой. Ғылымда ақиқат болу керек. Қатар болмаса, әскердің қатысы жоқ ешқандай. Бағдат қолдан жеңілді. Әскердің қоғамдық дамуға қатысы жоқ, мен оны айтып тұрған жоқпын. Біздің айтып отқанымыз тарихтағы ақиқат. Біз қазақ мемлекеті осы территорияда қалыптасқан мемлекет деп айтамыз. Қазақ хандығының алдында бізде Ақ Орда мемлекеті болды. Моғолстан, Ноғай ордасы, Әбілқайыр хандығы дейміз, е? Оның алдында жаңа Қыпшақ хандығы болды. Осы мемлекет негізінде қазақ мемлекеті қалыптасты. Ол кеңестік тарихи концепция. Маған ұнайтын. Бірақ мысал қазіргі жаңа мифологиялық, жаңа концепция пайда болды. Ол миф па, шын ба? Мысалы, мен келіспеймін. Алтын Орда Қазақ хандығы дейді, Алтын Орданың тікелей мұрагері. Мен тарихшы ретінде, мысалы, осы тақырыпты зерттеп жүрген, мен мысалы 25-30 жыл болды, бірақ мен бұл осындай қорытындымен келісе алмаймын. Неге десеңіз, бұл жаңағы екі түрлі мемлекет, әр түрлі тарихи кезең, ол жаңағы келмейді. Мысалы, қазір кезде сіз жаңа Жошы хан мазарын көрсеттіңіз. Ал мен сізге Жошы хан туралы мен бірнеше зерттеу жарияладым. Ғылыми еңбектер Қазақстанда, шетелде, Кембриджде де біздің ағылшын тілінде еңбегіміз шықты. Жошы ханға байланысты, Жошы хан мазарына байланысты. Ал егер мен сізге қазір айтсам, Жошы хан мазары Жошы хан өзіне қатысы жоқ. Жошы хан денесі сол мазарда жоқ, болған емес. Бұл сол кезде қалыптасқан миф. Жошы ханға ешқандай мазар қойылған жоқ. Бұл мазар Жошы, жаңа Шыңғыс хан ұлы Жошыға қатысы жоқ десем, мысалы, маған ешкім сенбейді. Сен дейді, неше түрлі сөз айтып, келіспейді. Қалай? Сондықтан біз жаңағы бұл жай бос сөз болмау үшін біз зерттеулер жүргіздік. Әр түрлі зерттеулер. Тарихи зерттеулер, археологиялық, архитектуралық, жаңағы радиокарбондық зерттеу жүргіздік. Шетелге Жошы хан мазарында үш жерден ағасын жаңа қалдықтарын алып шетелге Аризона университетінде экспертизаға жібердік. Олар ол жерде бос сөз емес, ол нақты факт. Жошы мазары қай уақытта салынғаны, қалай салынғаны, қандай ағаштан, оның жаңа уақытын бәрін көрсетіп береді. Соның бәрін айтсақ та, келтірсек те бізге мысалы айтып сенбейді. Өйткені қоғамға жаңағы патриоттық мифтар керек. Олай болса парасат майданына келіп пікір салысқандарыңызға рахмет. Біздің бүгінгі хабарымыз осымен тәмам. Ал соңында дәстүрлі цитата. Оны айтқан ұлы орыс жазушысы Лев Николаевич Толстой. Жаңағы патриотизмге қатысты. Ең қарапайым әрі анық жолмен түсіндірер болсақ, патриотизм билік басындағылар үшін өздерінің жеке бастарының арам пиғылдарын жүзеге асыру құралы. Ал оған иланған халық ар мен ұяттан өзіндік ойлау қабілетінен бас тартады. Патриотизм уағыздалатын ортаның бәрі сондай. Патриотизм бұл құлдық. Сау болыңыздар.